Бұрынғы кеңес одағының 15 республикасы, әлемдік саясат, экономика, мәдениет пен білімін дамытуда тәуелсіздік жолына түсті. Соның ішінде Қазақстан қалыптасқан экономикалық жағдайда ұлттық білім жүйесін құра бастады. Дербестік алған жылдарда қазақстандық білім беру қалай өзгерді? 1991 жылы Қазақстанның тәуелсіздік алған алғашқы жылдарындағы қиындық мектепке дейінгі білім беру ұйымдарының сапасына әсер етті. Нарықтық экономикаға өту процесі еліміздегі мектепке дейінгі білім берудің дамуын тежеді. Егемендік алған алғашқы жылдары балабақша саны 8 есеге азайды. Алайда 2016 жылы мектепке дейінгі білім беру ұйымдарының саны 1991 жылғы рекордтық көрсеткішке жетті. Көрсеткіш 529 бірлікке көбейді. Балапан мемлекеттік бағдарламасын жүзеге асыру аясында мектепке дейінгі ұйымдар желісі 2 есеге өсті. Бүгінгі таңда қазақстандық балаларды мектепке дейінгі ұйыммен қамту жүйесінің басқа елдерде баламасы жоқ. ЮНЕСКО Қазақстанға осы көрсеткіш бойынша жоғары баға берді. Тәуелсіздік алған жылдары қазақстандық орта білім беруде біраз өзгеріске ұшырады. Бұған 90-шы жылдардың басындағы демографияның төмендеуімен ішкі және сыртқы көші-қон әсер етті. Соған қарамастан соңғы 5 жылда оқушылар саны 379 мың адамға артқан. 2016 жылдың өзінде бірінші сыныпқа 370 мың бала барған. Тәуелсіздік жылдарында республикамызда 1356 мектеп салынды. Апатты жағдайдағы мектептердің саны азайды. Бүгінгі таңда Қазақстанда күндізгі жалпы білім беретін мектептермен қатар ерекше қабілетке ие балаларға арналған арнайы ұйымдар, Назарбаев зияткерлік мектебі, кешкі және мемлекеттік емес мектептер бар. Еліміздегі мұғалімдер саны 34 мың адамға көбейді. Тәуелсіздіктің 26 жылында Қазақстанды оқушылар 9,5 мыңға жуық марапаттың иесі атанды. Бүгінгі күні Қазақстанның мектептері дамудың жаңа жолына шықты. Ол оқытудың жаңа мазмұнына көшу. Басты мақсат жақсы білім алу ғана емес, сол білімді тиімді пайдалану. Білім берудің басты бағыттарының бірі техникалық және кәсіби білім беру. Ол ел экономикасына білікті жұмыс күшін дайындайтын басты ұйым. 25 жылда колледждер саны 18%-ға, ал студенттер саны 5,5%-ға өсті. 1995-2016 жылдар аралығында техникалық және кәсіби білім беру ұйымдарындағы инженер-педагог қызметкерлердің саны 10790 адамға артты. Еліміздегі 68 колледж кәсіби және техникалық білім беруді жаңғырту жобасының аясында заманауи оқу құралдарымен жабдықталған. 2010 жылдан бері Қазақстан Турин процесінің белсенді қатысушысы. 2015 жылы Қазақстан колледждерінің студенттері алғаш рет WorldSkills кәсіби шеберлік халықаралық чемпионатына қатысты. Оңтүстік және батыстан келген 3000-нан астам бозбала мен бойжеткендер мәңгілік ел жастары индустрияға әлеуметтік жобасын жүзеге асыру аясында солтүстік пен шығыстың колледждерінде білім алды. Тәуелсіздік жылдары Қазақстандағы жоғары білім беру де қалыптасу жолынан өтті. Бұл институционалды даму, заңнамалық база, жоғары оқу орындарындағы педагогикалық әлеуеттің қалыптасуы, жоғары және жоғары оқу орнынан кейінгі білім беру мазмұнын жетілдіру. Бүгінде 125 жоғары оқу орны жұмыс істеп жатыр. Елбасының тікелей тапсырмасы бойынша Қазақстандағы жоғары білім беру үш бағытта жүзеге асырылады. Бұл халықаралық стандарттарға сәйкес білім беру интеграциясы, ғылым және өндіріс, қолжетімділікті арттыру және дарынды қазақстандық жастарды қолдау. Жоғары және жоғары білімнен кейінгі білім берудегі жетістіктер Қазақстандағы университеттердегі шетелдік студенттердің көбеюіне әкелді. Қазақстандық жоғары білім берудің бәсекелестікке сай екенін халықаралық рейтингтерден байқауға болады. QS халықаралық рейтингісінде 8 елдің жоғарғы оқу орны белгіленген. Экономикалық ынтымақтастық және даму ұйымының сарапшылары жоғары білім саласындағы реформалаудағы оң өзгерістерді атап өтті. Елбасы қойған тапсырмалар сәтті жүзеге асырылса, еліміздің алға қойған біраз мақсаттары орындалады. Бүгінгі таңда тәуелсіз Қазақстанның білім жүйесі халықаралық деңгейде мойындауға ие болды. 2017 жылдың мамыр айында Қазақстан экономикалық ынтымақтастық және даму ұйымы білім беру саясаты комитетінің қатысушысы болуға шақырылды. Бұл шақыру Қазақстанның білім беру жүйесіне деген жоғары сенімді білдіреді.